Raksa. Kaç gitti Sen git? yapma. Onu istemem. Azamat Simba. Au. Au. Simba Azamat değil mi? Ya ya miyongo. Aa, şaşı. Silahat ağay. Sen mi sınır mı? Sizde kaç okşu gün? Onu bastadık onda ya. 20 okşu gün de kalganı. Al gittik. Al gittik. Jalpa bugün gün. Selam etsinler mi? Eğer külgen bolsanızlar, berlerinize selam. Selam etsinler mi? Köngül külgenin kalay, jaksın mı? Jaksın. Allah'a şükür, jaksın. Bastadık onu ya. Bugün jalpa talqılayt nuskamız 33'ten 55 degen nuska. Bizde yine jalpa marafon 5 bastalıp ketti. Eğer katsam degen okuşlar olsun olsa marafon 6 bastalıp jatı. Bastaladı bağız 10'na şi. Ağay. Al. Siz eşek 2800 teңге болды неге наяқта қымбат? Оны кейін айтайыншы, кете. Ал. Оны кейін айтып берейін деймін бе? Артықшылығы бар ба дегенің ба? Жоқ, артықшылығы жоқ. Бірақ сендерге сонда жеңілдік жасағам ғой, өте көп жеңілдік жасағам да. Бір ішінде коронавирусқа байланысты бір. Халыққа бір кішкентай пайдамыз тисін деп. Сонда ниетпен бастағанбыз. Ай, бастаймыз ба? Ал. Бастаймыз ба? Бастап жатырмыз, аха. Бүгін енді жалпы мынандай сұрақтар келіп маған түсіп жатыр. Мынандай сұрақ. Нан, сенде дауыстарың өшіре тұрайын е, бәрлерің. Кеп қосып аласыңдар. Сұрақ түсет маған жалпы. Оксидтер қан, оксидтер дегеніміз не? Сосын не дейді? Негіздік оксидтер сумен, барлық негіздік оксидтер сумен реакцияға түсе ма дейді. Негіздік оксид дейтін болсақ, бізде бірінші топтың, екінші топтың натрий 2О, калий 2О негізгі оксидке, литий 2О, рубиди 2О, стронций 2О. Мыналар мына бесеу сумен өте қатты реакцияға түседі, жарай ма? Бөлме температурада спокойно әрекеттесіп кетеді. Бұл бірінші топтың элементтері бар ғой, металдары, солардың оксидтері. Бұл негіздік оксид болып табылады осылар. Екінші топта бізде магний кірмейді оған, барий оксиді, кальций оксиді, сосын бізде стронций оксиді. Осы үшеуі де сумен өте қатты реакцияласады. Енді просто мысал келтірейін, бәлкім сіздер өмірде көріп қалған шығарсыздар оны. Кальций О бұл кәдімгі әк. Егер әктің әкті, мысалы бір ыдысқа әкті салып, үстінен су құйсаңыздар, мына әгіңіз не істейді? Быжылдайды, қадымға атылады. Бүйтіп, ана не шығады? Бу шығады қадымға, жылы шығады. Бір қарасаңыз сөніп қалады. Сонда мына кальций оксиді бөлме температурасында сумен реакцияға түседі екен деген сөз сонда. Иә, бөлме температурасында сумен реакцияға түседі деген. Ол қызым. Сабақ өтіпсіз бе? Қателер ма жоқ? Сонда кальций оксиді бізде жалпы, сонда бізде осы 8 оксид сумен тікелей реакцияға түсе береді деген сонда. Магний оксиді қатты күйде болады, сумен тікелей реакцияға түспейді. Жақсы ма? Бөлме температурасына. Купрон ол сумен реакцияға түспейді. Негіздік оксид. Енді бізде тағы не бар еді негіздік оксидте? Темір оксиді, ферум О, хром О. Бұлар сумен реакцияға түспейді. Екі дайын оксидтер мүлдем реакцияға түспейді. Бұл қатты күйде болады, жарай ма? Қатты күйде болғанда екі дайын. Екі дайын оксидтер. Екі дайын дегеніміз ол алфа терли деп те айтады. Анилин ғой? Анилин. Алфа терли оксидтер ол қазақшасы екі дайын деп атайды. Екі дайын. Проблема отыр. Екі дайын дегеніміз не? Алфа терли дегеніміз не деген сияқты. Қандай сұрақтарыңыз бар тағы? Ағай. Өткенде негіздер тақырыбында алюминий гидроксидін айырған кезде алюминий оксиді мен су бөлініп шықты. Ал алюминий оксиді мен су әрекеттеспейді ғой. Жоқ, әрекеттеспейді ғой. Енді мынаны түсіндіріңіз. Егер мына айырылу реакциясы да бұл қосылу реакциясына жатпайды ғой.
Қосылмайды, қосылмайды. Бірақ айырылған кезде ол оксид түзіледі, плюс су түзіледі. Да, екі түрлі нәрсе, жақсы ма? Мына қосылу реакциясы болмайды мына жақтан. Айырылған кезде ол оксид плюс су түзіледі. Ағай. Ау. Бүгін екінші не, бізде 12-ші сабақта өттіңіз ғой, қышқыл тұздар, и анау мынау деген бар ғой, соны ажырату қиын болып жатыр. Мысалы, алюминий, натрий екеуі мен HK4-ті қоссам, натрий сульфат түзеді, бірақ бір кезде қышқыл тұз түзеледі әйтеуір. Енді қараңыздар, осы мәселен тағы бір нүктесін қояйық. Мына натрий гидроксиді қосамыз, H3O4. Бұл жерде не түзіледі деген сұрақ келеді, иә? Бұл жерде түзіледі. Енді бізде мына қышқылдың қалдығын білуіміз керек. Мына қышқылдың 3 түрлі қышқыл қалдығы бар. Сол жаттап алу керек сіздерге. Мынаның аты сутектен екеу болғандан дигидрофосфат. H4 2 минус деген бар. Гидрофосфаты дейді. Фосфат. Сосын бізде фосфат ионы бар. Бұл фосфат ионы. Ең бірінші сабақта сіз айтқан едік қой. Қышқыл қалдықтарын жаттаңыздар деп. Сол қышқыл қалдықтары міндетті түрде жаттамасаңыздар, мына сабақта сізге болады. Есте болса қысы ме? Есте болса жақсы. Ағай бірақ та. Бұл, тез жауап. Айта ғой. Гидрофосфат, дигидрофосфат деген болған жоқ қышқылдардың ішінде. Жоқ, болған жоқ қой. H3. Мен сізге беріп жатырмын. Кімді кедім қап? Дауыстарыңызды өшіріп қойсаңыз. Не мынау? Енді қараңыздар, мына жерде қандай қышқыл туз түзілу мүмкін? Бұл жерден түзілу мүмкін натрий 2PO4 түзілу мүмкін. Плюс су түзіледі. Немесе түзілу мүмкін натрий 2H4 плюс H2O түзілу мүмкін. Немесе натрий 3PO4 плюс H2O түзілу мүмкін. Қышқылдық тұздар түзіледі. Мына қышқылдық тұз, мына қышқылдық тұз. Неге десеңіз, мына фосфор қышқылына байланысты ол. Неге фосфор қышқылына байланысты десе, фосфор қышқылының мынандай 3 сатыда ыдырауына байланысты ол. Мынандай 3 түрлі ионы бар екен. Сонда сізде түсіну керек мына жерде, жағдайларға қарайды ол жерде. Жағдайға қандай жағдай қарайса, мына зат мөлшерлеріне қарайды. Егер мына натрий гидроксиді зат мөлшері деген. Мына натрий гидроксидінің зат мөлшері, егер мына 1 мол берілсе, мына да 1 мол болса, ол кезде мына түзіледі ол кезде. Теңестірген кезде мынаның алдында 1 мол 1 болу керек, мына жерде де 1 мол болу керек. Теңестірген кезде. Ал егер мөлшерінде ал егер сізде мына натрий гидроксиді 2 мол H3PO4 1 мол, яғни зат мөлшері 2:1 болса, онда не түзіледі десе, мына натрий гидроксидінің алдына 2 қойыл керек бізге. Сол кезде түзіледі бізге натрий 2H4 плюс H2O түзіледі. Ал егер натрий гидроксидінің 3 мол, мынадан 1 мол алсақ, қандай түзіледі десеңіздер, онда натрий H3PO4. Сол кезде натрий H3PO4 плюс H2O. Мына жерге 3 қойылады. 4 мол деген болмайтын шығар, иә? Ол кезде 1 мол артылып қалады ол кезде. Артық мөлшерде болып қалады ол кезде. Сосын сол кезде мына жерде 3:1 болса, мынадан 3:1 реакцияласа 1 мол натрий гидроксиді әрекеттеспей қалады. Реакцияның басында қалып кетеді болды. Реакцияның нәтиже шыққан кезде H4 шығады, плюс тағы да 1 мол натрий гидроксид шығады, плюс су шығады ол жерде. Басқа ештеңе жоқ. Негіздік тұз қалай түзіледі деген тағы сұрақ келді сіздерде. Мысалы бізде кальций OH екеселенген. Бұны ыдыратқан кезде кальций OH плюс болады, плюс OH минус болады. Екінші сатысында кальций OH минус плюс ыдырайды, кальций 2 плюс плюс OH минус болады. Ағай, сол осы тұздар қандай реакцияда түзіледі деген кеп тұр да бізге ше? Калий OH екеселенген,
қосамыз аш хлор. Не түзілу мүмкін? Қандай тұздар түзілу мүмкін десе, бірден айтам мен. Кальций хлорид. OH хлор. На кальций гидроксихлорид. Не себепті десе, мынаның на кальций гидроксиді 2 негізді болғандықтан, оның ішінде OH саны 2 болғандықтан, бірінші мынандай тұз түзілу мүмкін. Плюс HCO дейсің. Я, дұрыс дейді. Екінші десе, кальций хлориді плюс HCO. Неге десеңіздер, кальций OH-қа 2 гидроксиді керек қой. Birincide buna bir gidroksidin ordunun klor gelip basar. Bu kezde kalsi OH klor çıkar. Al ikinci reaksiyede sen buna 2 OH'da tol klor gelip basar. O kezde kalsi klor 2 olur. Neşte kalsi OH 2'nin orna natri OH bolsa bolmay ma? Natri OH bolsa kezde durus surat. Eğer natri OH koslamız H klor bolsa olmaydı. Nege desen? Себебі натрий гидроксиді 1 сантиметр ыдырап кетеді ғой. Себебі оның құрамында OH саны біреу ақ, бір негізді болғандықтан. Тұмба да болмай ма сосын, пирум OH екі деген сияқтылар. Болмайды то. Ағай? Ау. Сосын сульфаттан басқа, хлордан басқа сульфат дегенде бола ма? Бола, қазір соны түсіндіремін мында. Енді қараңыздар. Ағай? Ау, айта ғой. Қандай жағдайда сонда гидроксихлорид кіреді? Қандай жағдайда? Әйе, қандай көлем немесе? Көлем емес, ол енді зат мөлшеріне қарайсың. Сенен бір есепке беру мүмкін бе? Мысал қара, кальций OH екі еселенген. Кальций OH хлор плюс, мынаны жақсы қалады. H2O. Саламатсыз, ағай, кешіріңіз, бір не сұрап жіберейін. Айта ғой. Мына қосып жіберемін. Айта бер, айта бер, тыңдап тұрмын. Есепті талдайтын деп қазір қайта қырып өтіпсіздер. Мұшым біраз тақырып өтіп отырмын. Сізге қандай тақырып керек? Жаңа есепті талдау деген кірген ғой. Аха. Салам ағай. Қазір сұрақ бар ма? Біз любой тақырыпты көтереміз қазір. А, әр жерден сұраққа жауап бар? Иә, сұрақ жауап. Плюс убытының есептері. Аха. Сонда қараңыздар. Мына жерде. Ағай, сақталам осында. Сақталады, аха. Мына 2 де мына жерде. Мына жерде 1. Мына 1 мол. Мынада 1 мол болса, ол кезде мынандай кальций гидроксихлорид түзіледі деген. Ал егер мына 1 мол, ау. Салыстырмалы атомдық массаны түсіндіресіз ба, қазақстан келіп? Түсіндіремін, түсінемін толығынан. Уайымдама. 2 мол, мына бізде қараңыздар. Егер 1 мол мен 2 мол реакцияға түсетін болса, ол кезде мына жерде кальций хлор екіде дегенбіз. Валенттілігіне байланысты ма кішкене? Жоқ, валенттілігіне байланысты, плюс мына жерде зат мөлшеріне байланысты. Не қанша мол? 1 мол кальций гидроксиді мен 2 мол H хлор реакцияласса, нәтижесінде 1 мол мына кальций хлорид түзіледі екен. Ал егер 1 мол. Ау. Айта бер, айта беріңіз. Сөйлейтін кезде ғана микрофонды қоса аласыздар ма? Артық дыбыста Миша кетеді. Сөйтейін, көшірем оны жерден. Жақсы. На осылай болады. Егер сіздерде мынандай болуы мүмкін де, кальций OH 2 еселенген плюс H3PO4 деп. Мына жерде қанша тұз түзіледі десе, ол кезде біраз тұз түзіледі бұл жерде. 3 тұз шығар. Кальций OH PO4 түзілу мүмкін. Мына бізде 3 еселенген болады. 3 еселенген, дұрыс па? Сосын түзілу мүмкін кальций PO4. Мына жерде 3 мынаған 2 еселенген болуы мүмкін. Немесе кальций H2PO4 2 еселенген болуы мүмкін. Немесе кальций H2PO4 болуы мүмкін. Просто мына жерде жақсы алып тастайсыңдар. 4 түрлі тұз түзілуі мүмкін екен бұл жерде. Плюс бәрінде су түзіледі. Неге десеңіздер, мына кальций 2 негізі OH2, OH-ына байланысты түзіліп жатыр. Орта тұз түзіледі. Плюс 2 түрлі қышқылдық тұз түзілуі мүмкін.
Ағай, мен бағана сізден сұрақ сұрап едім, анау көп түс түзілу не реакциясы. Осыған байланысты. Дәл осы сол сіз сұраған нәрсеңіз қазір жауап беріп жатырмын соған байланысты. Сол кезде ағай ана натрий натриймен түспейді ол жерде, натриймен. Ол жерде түсіледі темір OH бір нәрсе деп тұр ол жерде, қателеспесем, ферум. Темір OH. Иә, сол 3 H3 4 пен реакцияласқан кезде сол кезде 5 түрлі түс түзіледі. Иә, иә. Жақсы ма? Натрий. Аха, айта ғой. Мында деген әр түрлі тұздар түсіліп отыр ғой. Ол деген неге байланысты? Мольдарға байланысты ма? Зат мөлшеріне байланысты. Зат мөлшеріне байланысты. Заттардың зат мөлшеріне байланысты. Ол бізде сұрақта береді де, мысалы, 1 моль, 2 моль береді сұрақта. Жоқ, бермейді. Саған бүйтіп береді. Нәтижесінде қышқылдық тұз түзілді деп береді. Прям қышқылдық тұз түзесің ғой есепте берген кезде. Басың ауыртпайды ол жерде. Иә. Ал көп есептерде тек нашты фосфат түзесі аламыз ғой, көп есептерде. Фосфат, иә, ол жерде саған есеп берген кезде бүйтеді. Мына жерде қандай тұздың түрін айт деген кезде сол кезде проблема туады ғой. Түзілген тұз қандай тұзға? Қышқылдық тұзға жата ма? Негіздік тұзға жата ма? Орта тұзға жата ма? Сол кезде сен басында реакцияны шығармайсың, басындағы зат мөлшерлерін тауып аласың, қатынастарын тауып аласың. Иә. Ағайна гидроксид иондарымен ол деген қышқылдық тұз ба? Қандай тұз ол? Мына кальций OH3 PO4 деген ең біріншісі. Негіздік тұз. Мына ма? Жоқ, мына жасыл мен жасыл. Мына ма? Кальций OH, иә, кальций OH PO4 деген. Негіздік емес пе? Негіздік, иә, астындағысы. Орта тұз. Мына қышқылдық тұз. Мына қышқылдық тұз. Неге десең, мына сутекке байланысты. Сутек, а, всё. Қышқыл болады, OH болса негіздік тұз болады. А, оңай екен онда. Иә, түсіндім. Оп-оңай, аха. Сұрақ бітті дей ме? Жоқ, біткен жоқ әлі. Айта қойыңыздар. Андай негіздік тұздарды тек қана осы гидроксидпен и әлсіз қышқылмен ғана аламыз ба, әлде күшті қышқылмен алуға бола ма? Әлсіз қышқылмен көп жағдайда. Иә. Аха, вот тағы да бір нәрсе сұрайын. Күшті қышқыл болса да зат мөлшеріне қарайсың ол жерде міндетті түрде. Жарай ма? Иә. Күшті қышқыл болса да зат мөлшерлерін білесің, егер 1 де 1 моль болса қандай түсінеді сол кезде білесің. Мен бұл тақырыпты білесіңдер ме, қай кезде түсінгенім? Нақты түсінгенім. Осыдан 2 жыл бұрын түсіндірдім. Қазуда 4 жыл оқыдым, 2 жыл магистратура оқыдым, 5 жыл Қазуда жұмыс істедім. Ағай. Осы 10 жылдан кейін қиын түсіп жатыр. Жоқ, сол енді сендер сол проблема болма. Мен кезінде мұғалімдерден сұраған кезде маған айтпайтын ол нәрсеніші. Бүйтіп анандай үтір нүктесіне дейін бүйтіп мен қазір қойып беремін ғой, мына мынандай мына жақтан мынандай келеді деп. Мен өзім қиналғанмын ғой, сонда сендер қиналмасын деп жатқаным ғой. Иә. Сол моль деген нәрсені дұрыс оқушы болса, ол кезде сіздерде химиядан керемет деңгейге жетесіздер. Мольді түсінген адам болса ше. Ал мольді дұрыс түсінбейсіздер ма, сіздерде ақсайсыздар, ақсайсыздар, ақсайсыздар. Мәселе барлық нәрсені біліп тастау емес. Мәселе кішкентай нәрсе білсе, сол нәрсені жеткізе алсаңыз, сіз кереметсіз болып шығасыз. Ағай, шындай сен вообще химияны нөлден бастайды дегенсің кірген ғой. Ата осыған не қызығушылық болмады да, и қазір дым түсінбей жатырмын да айтып отқандарыңызға. Жоқ, қазір бұл бізде тест талқылап жатыр. Кім еді есіміңіз? Нұрлы. Нұрлы. Ол тест талдау ғой. Марафон 5 қой бізде, иә? Иә, 5. А, марафон 5-те 0-дан бастадық қой бүгін. Марафон 5-те 0-дан бастадық қой бүгін. Салсырмалы атындық мастан бастадық. Енді кетеміз ары қарай 36 сабаққа дейін, сосын қашып кетпесеңіз болады дейді. Бүгінгі тест просто ОБТ тест алды ғой, онда барлық кластар бар. 7, 8, 9, 10, 11. Сен 11 оқитын едің? Мен 11 оқимын, иә. Жоқ, жаңа қыз. Иә, иә, 11. Уайымдамаңыз, Нұрлы. 0-дан бастап. Иә, ол ағай үйретіп жатыр ғой. 0-дан бастап бүгінгі сабақты, мен берген сабақты орындасаңыз, 36 күннен кейін айтасыз. Ойбай, не болып кетті, химик болып кеттің ғой деп шығасыз ғой. Қашып кетпесеңіз болды. Иә, 12 сабаққа дейін шыдаңыз, демалыңыз. Біз сияқты. Азамат демалған. Күн қашып. Жоқ, ондай ой жоқ әлі. Ондай жоқ па? Мен дауысым шығып тұр ма? Шығып тұр, аха. Енді қараңыздар. Мына енді тест, басқа сұрақ бар ма? Өзгеру көріңізді. Өзгеру әдісі жауап. Аха. Енді мына жерде химиялық тепе-теңдік деген тақырып бар. Алла қаласа біз осы енді 12-ден кейінгі 24 сабаққа дейін оған кіреміз, осы именно осы тақырыптарға. Енді бұл жерде не дейді? Мына жүйеде тепе-теңдік ығыстыруға әсер етпейді дейді. Не әсер етпейді дейді? Ол жерде көлемнің өзгеруі. Неге десеңіздер, мынан алдында бір көлем бар, мынан алдында бір көлем, мына жерде екі көлем. Мынаның агрегат күйі газ, мынаның агрегат күйі газ, мынаның агрегат күйі газ. Сондықтан мына көлем бір көлем, қосылған бір көлем, мына жақта екі көлем. Көлемдері бірдей, оған қысым әсер етпейді.
kısım əsir etken kезде kısımdı көбейтетін болсаңыз да, азайтатын болсаңыз да, қысымды арттырсаңыз да, кемітсеңіз де, бұл жерде бұл жүйеге қысым әсер етпейді. Сол кезде қысым әсер етпейді деген сөз ол көлем өзгермейді деген сөз ол жерде. Ағай, ағай, йод-2 деген газ емес қатысады ғой. Жоқ, мына жерде газ күйінде береді. Бу түрінде береді. Жақсы ма? Ағай, осына қай кезде қатты болады? Сізге егер мында жүйе беретін болса, мында жүйе берілсе, тепе-теңді ығыстыру жағынан десе, ол кезде мына йод-ын газ күйінде береді, бу түрінде береді. Ага. Немесе мына жерге жазып қойды, немесе қараңыздар. H2 плюс йод 2 мына жерде кристалл десе, қатты зат десе. Мына жерде газ десе. Ол кезде қысым әсер етеді ғой. Мынаған қысым әсер етеді ол кезде. Бір көлем болады. Мына жақ, иә, ол кезде қысым арттыратын болса, мына сол жаққа қарай қысады, қысымды кемітетін болса, оң жаққа қарай қысады. Неге десе, мына жақта қысым көп, көлем көп, мына жақта көлем аз. Қысымды арттырдың, қысымды арттырдың. Көбейттің, ол кезде көлем азаятын жаққа қарай қысып, қандай тепе-теңдік, қандай жүйе, қандай жүйе болмасын. Қысымды кемітің, көлем көп жаққа қарай қысады. Сөйтіп жатта болсаң болды нәрсе. Ағай, ау айта ғой. Сонда көлем тек қана газдарға арналған ба? Газдарға, ага, қысым газдарға арналған тек қана. Қысым. Қысым бұл қысым десе, газ күйіндегі қатты затқа қысым әсер етпейді, қарама, бір қатты зат тұр бастан оған. Сол күй тұрады ғой. Ал ана мысалы сен газ шашылып тұр, соның бәрі сорып. Деп алып бір жерге кіргізіп тастадың, қысып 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 тастадың, сосын газ баллонға кіргізіп тастайсың сен бір 15-20 литр газды. Ал болсаң газың бір бөлмеге таба алмай қаласың, көлемі көбейіп кетеді сол. Суыққа әсер етеді. Суық қанша қыссаң да ол қысылмайды суығың. И суды қысып көрсең болады. Келесі. РНК гидролизден келеді, түзілмейтін азотты негіздер. Тимин шығар. Тимин. Денкада болмайды. РНК. Биологиядан да білетін шығарсыздар енді оны. Моносахарид дейді. Рибоза. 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 Мына сахароза дисахарид. Дисахарид. Крахмал. Полисахарид. Полисахарид. Дисахарид. Ди шығар? Сахарид. Ди, мантоза тоже. Дима полима. Ди. Мальтоза? Ди, ди, ди. Ди сахарид. Сонда бізде рибоза екен. Рибоза, дезоксирибоза, глюкоза бар жақта бізде. Фруктоза, галактоза. Сол мана сахаридке жатады. Бұл көмірсулар енді. Биология. Органикалық химия жақсы ма? Тұнба түзіле жүретін реакцияны. Сысығы. Ендік реакция дейді. Енді мына жерде не түзіледі? Мынаны сіздер SO4 2 минус деп түсінесіңдер. Сол кезде натр 2 SO4. Натр 2 SO4. Мына шығында оксидтің негіз. Мына сөйлегенін еш. Купрум хлор 2 плюс. Купрум хлор 2. H2O. PO4 на тумба. PO4. H2O. H2O. Мынаған үш қоясыз, мынаған үш. Сонда тумба түзілетін осы реакция екен. Мынадан түзіледі литий 2 SO4 түзіледі плюс H2O. Мынадан кальций хлор 2 плюс H2O түзіледі. Все екі шығады. Бізде тумба түзілетін мына екен. H2O плюс H2O түзіледі. Все екі. Негізі мына бізде бір қышқылдың қалдығы H2O3. Бұл қышқыл тұрақсыз, әлсіз қышқыл, сонда бұл ыдырап кетеді бірден. H2O плюс H2O. Көмір қышқылы, және ме? Пропен дейді. Пропен десе, бізде бір қос байланыс бар. Көмірдегі үшеу. Мына жерде біреу, мына жақта екеу, мына жерде бір көмір. Енді бұны ашып жазамыз. Мына жерде бізде сутек, сутек екен. Мына жерде бір сутек бар, мына жерде үш сутек бар. Сигма байланыстар, қара байланыстар. Яғни бір сызық, ол бір сигма байланыс. Алтта бір. Бір сы болады. Алтта бір. Екі сигма, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегізде бір. Сегіз болады, сегізде бір. Яғни қос байланыс болса, оның біреуі пи байланыс, біреуі сигма байланыс болады. Ал үшеу болса, үш байланыс келетін болса. Оның екеуі пи байланыс болады, біреуі сигма байланыс болады. Ағай төртеу болса. Ал төртеу жоқ, көрмедім төртеуін енді. Төртеу болмады. Егер төртеу болып жатқан болса, үшеу пи болады ол кезде. Төртеу тау. Ағай сонда. Екі сызықтың тек қана біреуі сигма болады да, екеуі болады. Біреуі, аха, біреуі сигма, біреуі пи болады әрқашан. Ал тек қана жалпы сызық болады ма?
Жок, 400'ükті көрмедім өзім. Сигма, сигма, сигма. Бір сызықтан болатын болса, ал екі сызықтан болатын болса, біреу пи, біреу сигма міндетті түрде. Сигма. Үш сызық болса, екі пи болады. Я, мысалы, азотты қызылатын болсаң, азотты молекуласы мысалы. Ен екіні жазылатын болсаң, мына екі пи байланысы бар. Бір сигма байланысы бар азот. Бір сигма. Айта ғой. Осы, кетсілік жер металдар дейтінді. Ема, сілтілік жер металдар, аха. Жалпы, сілтілік жер металдар топ бар ғой бізде, химия элементтерінің периодтық жүйесінде. Соның екінші тобында, мына жерде берилий деп тұр, берилий кірмейді. Мына берилий бұл екі дайлы элемент деп айтады ғой. Екі дайлы метал. Сілтілік жер метал, сосын магний, сосын не еді бізде? Магний, кальций бар. Магний деген, стронций бар. Сосын стронций бар. Барий, радий. Барий, сосын радий, е? Радий. Радий. Осылар, мыналар, мына бесеу. Мына сілтілік жер металдарына жатады. Егер бұны білмей жатқан болсаңдар, оқушылар, мынаны жаттап аласаңдар, қазірше жақсы ма? Келеміз, оның бәрін түсінеміз, уайымдамаңдар. Қазірге просто тренировка болсын, кішкене көздеріңіз үйретеріңіздер барлық тақырыпқа. Со біз 36 күннің ішінде сіздерге айтайын. Бай мұғалімнің деңгейіне любой тестте шашып тастайтын деңгейге жету керек болса, шашып тастау керек соны. Сұрап алып тұрғанда жақсы ма? Сол кезде барлық мына тест талқыталған кезде барлық тақырып қамтылады да, сұрақтарыңыз былай жинақталады. Шашылып жүрген мейші, айта ғой. Сіздер бұл тестті қайдан аласыздар? Қалай? Интернеттен. Тестті қайдан аласыздар? Интернеттен аламыз, интернетте толып тұр ғой. Ағай. Ау. Осы тестті жібере аласыз ба группаға? Жіберіп отырмын. Жібереді ғой. Күн жібереді ғой. Металдық кристалл тор түзетін заттар қатары дейді. Есіл. Металдық кристалл, жалпы кристалдық торлар, осы жерде тағы да талдап кетеміз. Кристалдық торлар. Сіздер мен талдаған нәрсенің бәрін кішкентай күнде бір тақырып талдыңдар да сол тақырыппен жұмыс істеңдер, жарай ма? Бәрі керек емес сізге. Бір тақырып қайсысына көңіліңізге жақын, кішкентай ғашық болып қалдыңыз сол тақырыпқа. Сол тақырыпты алып, кішкентай оны танып, анау бір нәрсеге ғашық болсаң ізденесің ғой. Бәрін ұмытып қаласың ғой, бәрі қойшы. Иә. Қай Мәжнүн бе еді? Жүсіп Мәжнүнге ғашық болатын еді, қалай болатын еді? Ләйлі шығар, Мәжнүнге. Ләйлі Мәжнүнге ғашық болады, иә? Ләйлімге Мәжнүн ғашық болады. Мәжнүн Ләйлімге. Сол анау есімде. Жігіті сонда ғашық болған соншама анау бір жерде тұрады екен де, тұрса алдынан адамдар өтіп кетіп жатқанын білмейді екен де анау ше. Сол сияқты бір тақырыпқа сондай ғашық болу керек та сіздерге. Мамаларыңыз кейде бір нәрсе сұрап алса да ұмытып қалатындайшы. Торлар төртке бөлінеді, біз 10 минут қалды иә. Не деген жылдам өтіп отыр уақыт. Ағай, тағы кіреміз ба конференцияға? Кіреміз Алла қаласа. Атомдық дейді пе, сол емес пе? Кристалдық торлар төртке бөлінеді, жарай ма? Иондық, молекулалық, иондық, металдық, және төртіншісі атомдық. Енді бізде металдық кристалдық торды сұрап тұр, сонда металдық кристалдық торды түзетін заттар металдар, любой металдаластар, магний, кальций, купрум, натрий, сосын бізде кобальт алыңыз, аргентум, феррум, натрий айттыға, калий. Айтып металдар қандай метал болсын, солардың бәрі кристалдық торы металдық болады. Сонда мына жерде металдар барлығы метал. Не болады? Қараңдар. Мына метал, метал. Мына бейметал. Мына атомдық кристалдық тор бор. Метал, метал, металлық кристалдық тор, мына атомдық кристалдық тор. Мына кремний. Металлық кристалдық тор түседі. Мына метал, атомдық. Мына бізде не? Бейметал, метал. Мына метал, металдық. Мына металдық, металдық, атомдық. Сонда бізде мына үшеу металдық. Е деген жауап. Айта ғой. Сонда
Bir metaldarın bəri altındık, metaldarlar... Yok, bir metaldarın emes, bir metaldarın bəri emes. Öz bar, özün aytat. Mesela atomda kristal kömürtek, kremni de basını, kremni O2, sosta ne bir edi? Almaz degen bar. Grafit degen bar. Sosta ne bir edi? Oş biraz, biraz mi atom bar? Molekulalar O2, хлор 2, H хлор degen molekula kristal. Йондық болса бір метал, да? Иә. Йондық болса бір метал, екіншісі бейметал болу керек. Кальций карбонаты. Айта ғой. Сосын атомдыққа құм жатады ба? Да, апай. Ағай. Құмды. Жаздық қой құмды. Силисиум О2. Силисиум О2 бар. Фосфор жатады. Аха, таба. В общем, осы төртеуіне бір кішігірім қараңғы шығыңдар бүгін. Бүреңіз осы тақырыпты алыңыз, бүреңіз басқасын алсын. Айтып, қайсысы сізге оңай? Ағай, молекулалық басысын енжар газдарда жататын еді ғой? Енді ол жазған жоқ бұрысы, жазы саласыз ғой? Ал, газдар. Жарай ма? Мен ТБ деп жазып қойшы мына жерге. ТБ. Енді үш сатыда десе салатын зат десе, ол фабриканың үшеуі болу керек. Қалай ол ыдырайды? Диссоциалану дегеніміз айту да қиын мына сөзді. Ыдырау деген сөз. Ол қалай ыдырайды десеңіздер, H плюс, H2, H2, 4 минус. Сутек саны азая береді ғой бірінші сатысы. Екінші сатысы H2, PO4, минус. H PO4. Тағы сутек кетеді, плюс H PO4, 2 минус болады. Үшінші сатысында H4, 2 минус, ыдырайды, H плюс, плюс, PO4, 2 минус. PO4 минус, 3 минус. 3 минус екен. Сонда бізде 3 сатыға дейді, яғни сутек саны ішеу отыр. Ал мына 2 сатыда ыдырайды. Неге десеңіз де, сутек саны екеу бақ. Екеу. H плюс, H, ой, мына есі 3-4 екен. SO4 минус болады. Бірінші сатысында, екінші сатысында SO4 минус. Тағы ыдырайды. H2. SO4, 2 минус. 2 минус. Мына микрофонға жақында оған кім еді? Айта ғой. Саныға байланысты. Ағай. Ау. Ау, ау, ау. Сабақтан сұрақ қоямын. Қоя беріңіз, өмір жайлы болса болады. Жоқ, сабақтан істегенде кәдімгі есепті. Демеркуризация процесін тап дегенде. Аха. Е ғой, сынаппен күкірттің несі. Ал, жауап берсін. Бетің айта салды. Сұрақ айта бер, айта бер. Сонда қайсының сутегі көп болады, соның сатысы көп болады, да? Мысалы, бір сутек болса, үш сатылы болады. Сосын суда ері көрек ол міндетті түрде. Мына ыдырамайды. Ой, екі, есі үш. Сибиті мош, тұмбағы. Ыдырамайды. Ерімейді суда, сондан ол ыдырамайды. Жарай ма? Иә, ергішті кесесін қараймыз ғой. Иә, ергішті кесеге бірем қарайсың да, сол жерде. Айта бересің ғой. Мына қатарда атом радиусы не істейді дейді. Артады. Аха, неге десеңіздер, бұл топ бойынша тұр. Жоғардан төмен қарай. Жоғардан төмен қарай. Атом радиусы деген атом радиусы деген сонда жарай ма? Артып жатыр. Құторға қарай келмейді сонда. Аха. Ал құторға қарай ол келмейді. Нүкте болып қалады ғой. Келмейді. Иә, құторға келеді. Ағай, сіз басынан кіреміз дедіңіз ғой сонда ғой. Енді әлі біткен жоқ қой. Қалады. 4 минут уақыт бар ғой, уайымдамаңызшы. Сонда жиналып микрофонға. Ана микрофондарыңызды ха деп тұрған адамдар өшіре салыңызшы, пожалуйста. Нервім шығарып отыр. Яшып кетті. Мен өшіріп қойып отырмын, бәрі қайта кіріп қойсын. Керек адам кірсінші. Глюкоза спирттегі ашу нәтижесінде сөйлетін қосылыс дейді. Глюкоза енді ашиды. Этанол ма? О, 6. Этанол. Ашу. Ашу. Ай. Мен істеп беремін саған, уайымдап жақсы ма? Мен жеке саған түсіндіріп беремін. Ә, жарайды. Жақсы ма?
Мен караң 6 H6 12 H H12 Мына жерде түсле С2 H5 OH түсле плюс H2 Енді мына бізде спирттік ашу деген сөз анау нені ішіп көргенсіңдер ма? Ішпек көрмеген шығарсыңдар. Вино деген бәле бар. Сол вино деген нәрсе өте қиын нәрсе. Қанның көбейтеді. Көрді, ай көрдік. Өтірік ол іш. Бүйрегің ауырады, бауырың ауырады, ауырасың жақын арада. Ауырып көргенсің ба? Жоқ, жалпы мынаны ішке ішетін болсаң, бұл спирт та бұның ішінде ше. Қанды көбейтпейді ол. Қанды көбейту үшін ет жеу керек, еті бар иондар. Мына ионға бөлінбейді мына спирт ше. Сол. Ал егер өзің жаңағы жүзімді жейтін болсаң, ол кезде саған проблема. Глюкозаны ашытқан кезде спирт алады. Мына вино алып жатсына, глюкозадан вино алып жатырсыз. Ең сол виноға, спиртке ионға дырамайды, бұл сондықтан ғой зиян дегенім. Натрий қосамыз. Натрий қосқан кезде Натрий, мына сутектің орнын натрийге басады, сол кезде плюс H2 шығады. Сол кезде бізде натрий фенолаты ма, ацетаты ма? Этилаты. Этилаты. Натрий этилаты. Нуклеин қышқылының дейді, бірінші реттік құрылымы. Оны нуклеидтер белгілі бір тәртіппен орналасады. Иә, мұны нуклеидтер белгілі бір тәртіппен орналасады. Бұл енді органикалық химияның ең соңғы тақырыптары. Бұны қазірше кірмей ақ қойсаңдар болып болған. Жарайды, просто жаттап алыңдар қазір. Қазір бұған енді кіру. Жоғарғы қосылыстар кішкене күтейік. Не дейді мына жерде? Кішін талдап қояйық. Ана кім демалып жатыр? Микрофонға бір. Бұл элементтер алыста бәрің алыс қотыңдаршы бүйтіп. Ағай ноутбукпен алыста тұрыңыз. Бұл элемент қосылыстары тірі табиғаттың негізін құрайды. Оттекте қатты қыздырғанда алдымен кәдімгі жағдайда энжар газ түседі. Одан әрі тұтқан иіссіз газға айналады. Пайда болған көміртек ерігенде тұрақсыз қосылыс түседі. Сонда көміртек екен. Көміртек қой. СО, иә. Оттек жағасын. СО алады. Сосын СО-ға тағы да оттекті жағасын. СО 2. Сосын СО 2-ні H2 қосатын болсаң, H2 СО 3 болады. Сонда мынаны жауап берсін. Ал онда кіреміз иә онда. Сау болыңдар деп айтып қояйық. Аха. Сау болыңдар. Кіреміз, аха. Ну, сорок, слушай.